Ал Ақыштың Флорида штатында орман өрті өршіп тұр. Жүздеген гектар жер отқа оранып, борсыған күлге айналды. Бұл аздай жайылған өрт енді жақын маңдағы қалаға тез жақындап келеді. Жергілікті билік тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру жөнінде шұғыл бұйрық берді. Қазір қауіпсіздік шаралары қолға алынуда. 200-ден астам тұрғын үйде жарық өшірілді. Бірнеше тас жолда көлік қозғалысына шектеу қойылды. Салдарынан жолдарда кептеліс пайда болды. Дәрігерлер дімкәс тұрғындарға сыртқа шықпауды ескертті. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін ондаған өрт сөндіруші мен арнайы техника жұмылдырды. Аймақта аптап ыстық пен қатты желдің кесірінен өртті сөндіру қиынға соғып тұр.